Ақтау полицейлері қызметтің күшейтілген тәртібіне көшті. Олар құрылыс нысандарынан бастап, сауда орындары, шаруа қожалықтары, жалдамалы пәтерлерге тексеру жүргізіп жатыр. Бұл жұмыстар құқықтық тәртіп шарасы аясында жүріп жатыр. Тәртіп сақшыларымен рейдке шығып келген әріптесінің бейнематериалында. Құқықтық тәртіп шарасы қарашаның 20-сынан 30-сына дейін жүреді. Екі күннің ішінде полицейлер 500-ге жуық әкімшілік хаттама толтырған. Оның ішінде отбасы мүшелерінен зәбір көрсеткен, кәмелет жасына жетпегендердің беймезгілі уақытта көше кезуі, өзгенің мүлкін бүлдіргендер мен қоғамдық жерлерді ластағандар, ұсақ бұзақылық жасағандар бар. Ақтау қаласы аумағында құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Ол іс-шараның өткізілу мақсаты Ақтау қаласында қылмысты болдырмау, қаламыздағы бұзақылық, ұсақ бұзақылықтардың алдын алу мақсатында іс-шараларды өткізудеміз. Қоғамдық орындарда мас күйде жүру, белгіленбеген жерлерде темекі шегу, тыныштықты бұзу, отбасылық тұрмыстық қатынастар сынды құқық бұзушылықтарға мүлдем төзбеушілік қағидаты қолданылады. Қоғамдық тәртіп вандализмге қарсы және өздеріңіз білесіздер, әйелдерге және жас балаларға қатысты зан бұзушылықтарды алдын алу түсіндірме жұмыстары және сондай ықтималдықты анықтау соның алдын алу жұмыстарын жүргізу. Сонымен қатар жол жүру мәселесіне бақылау күшейтілді. Шара қоғамдық тәртіпті сақтау мен көшелердегі профилактиканы күшейтуге бағытталған. Сағира Өтепқызы, Арлан Аметұлы, Дидар.